құрамымен таныстырып өтейін. Қостанайлық футболшылар алаңда мынадай құраммен бүгін өнер көрсетеді. Қақпада 12-ші Жаба Канкава, және 4-ші нөмірде Орталық Африка Республикасының ойыншысы, бүгін 31 жасқа келесі құрамда өнер көрсетеді. Қақпада 1-ші нөмірде Сергей Ткачук, алаңдағы Антипов бас бапкердің міндетін атқарушы Артур Авакянс. Міне, бүгінгі кездесудегі алғашқы соққы. Антиповтың пасын түсініп қойды. Екі футболшы да Қазақстан жастар құрамасында ойнайды. Федин ұлттық құрамаға шақырылған. Ал қазір міне алыстан соққы бағыттаған және есеп ашуға мүмкіндік грузиялық футболшы Ника Квеквескириге қалдырған. Ал оның асырған добы қазір Тұрысбекке жетті. Тұрысбек қақпаға соққы бағыттаған, алайда қорғаушылар жалғасуда. Қазір міне Тұрысбектің ұмтылысы, Бауыржан алыстан соққы бағыттаған, алайда Туанов, Сапановты алда өте ала ма? Таңат. Таңат қазір қақпаға тура соққы бағыттады, алайда топ қазір стандарт. Нұрғалиев айбаланы пас асырған. Бұл жерде Жұлпаның соққысы. Мен жаттықтырушылары үміт артатын болады. Ал қазір есеп ашуға мүмкіндік бар, алайда Нөсербаевтың соққысын Дмитрий Неп тура соққы бағыттайтын сияқты қазір. Мане және Маненің соққысы қақпаға тура. Ал қазір Квеквескири алға ұмтылған сәт. Екі бірде футболшыны айналдырып Азатқа пас берген. Азат қазір айбалана қарай пас шығарды және есеп ашылды. Бүгінгі кездесуде гол соққан Таңат Нөсербаев Тобыл командасын алға шығарып отыр. Кездесудің 56-шы минутында. Бұл жерде қазір қорғаушылар мен қақпашы бір-бірін түсінбеген сияқты. Айтпегенде топқа бірінші жетуге мүмкіндік болған. Ақжайық ойыншы қайталап Нұрғалиев Нөсербаевпен пас алмасты және айланаға пас қалдырған. Бұл жерде Нөсербаев бірінші болып жетті допқа және түсінбеді жалпы. Қақпашы негізі допқа бірін жету керек еді, алайда ол қорғаушыға сеніп қалды. Бұл жерде Қайыровқа ау Нөсербаев қол соғып отыр. Екі футболшы болса Нөсербаев, Нұрғалиев жұбы қазір тобылдың басты шабуылшы күші. Ал қазір Жарымбетов айбаланы пас асырған және есеп 2-0. Гол соққан Таңат Нөсербаев. Бұл жерде қақпашы тағы да қателесіп отыр. Нәтижелі пастың авторы Жарымбетов, ал гол соққан футболшы қазір Таңат Нөсербаев. Сонымен Таңат Нөсербаев есепті 2-0-ге жеткізді. Қайталап көреміз, міне топқа бірінші болып жеткен. Міне бізге қайталап көрсетіп жатыр Жарымбетовтың пасы, иә, бұл жерде қақпаға Нөсербаев пасы. Бұл жерде Таңат Нөсербаев қақпаға тура соққы бағыттады. Бұл жерде қорғаушылар қазір допты. Ал қазір жоқ жерден шабуыл ұйымдастырған және Непаго серпіліп қалатын болады, иә, жанкүйерлерге қазір қуаныш сыйлауы мүмкін. Қазір Нөсербаев Қастайға пас шығарған. Тұрысбектің тепкен добы Покатилов бұл жерде топты шығарып үлгерді. Тобыл ойыншыларында қазір кім? Бауыржан Түспек қазір соққы бақтауға болады. Тұрысбектің соққысы қақпаның маңдайшасы қайтады. Канкава қазір есепті 3-0-ге жеткізуге болады. Шабуыл әлі жалғасуда. Канкава және гол. 3-есепте 3-0. Канкава қазір дегеніне жетіп отыр. Тобыл командасы бүгінде толықтай жеңіске жетіп отыр. Міне есеп 3-0. Сақтауға көмектесті. Міне қайталап көреміз қазір Канкаваның голын және Канкава қазір міне қорғаушыларды да міне ақжайық футболшылары қазір сол қапталмен соңғы шабуылдардың бірі. Қазір ұмтылысы жаман емес. Азат Ерсәлімов айбалана пас асырған. Сапанов және есеп 3-1. Міне қорғаныстан шабуылға көшкен Сапанов өзінің мақсатына жетті. Міне ордабасыдан ұзай түсті қазір тобыл. 9 ұпайға ұзап кетті, ал ордабасыға тобылды қуып жету қиындай түспек. Ал ақжайыққа келетін болсақ, ақжайық міне бірте-бірте төмен сырғып барады. Қазір 4-жеңістен кейін Авакянс шәкірттері 17-ші